Арага бірер минуттар салып өздеріңізбен қайта жүздестім. Эфирде Жетісу облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Шалқар Нұрмұхамбет, сурда дырмада әріптесім Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Жетісу жаңа мүмкіндіктері зор аймақ. Бүгін өңірге еліміздің сыртқы істер министрінің орынбасары Әлібек Қуантыров келді. Облыс әкімі Бейбіт Исабаевпен бірлесе атқарар жұмыстарды талқылады. Талдықорғанда бір ауыл бір өнім бизнес өкілдерінің көрмесі өтті. Шара биыл екінші рет ұйымдастырылды. Бүгін мемлекет және қоғам қайраткері Дінмұхамед Қонаевтың дүниеден өткеніне 31 жыл толды. Жетісулықтар Қазақтың біртуар ұлын еске алды. Жетісу жаңа мүмкіндіктері зор аймақ, инвестициялық әлеуеті жоғары. Облыста 5 стратегиялық бағыт бойынша инвесторларды тарту жұмыстар атқарылады. Бұл қатарда агроөнеркәсіптік кешен, көлік-логистика, туризм, баламалы энергетика және жер қойнауын тиімді пайдалану салалары бар. Бүгін аймаққа еліміздің сыртқы істер министрінің орынбасары Әлібек Қуантыров келді. Вице-министр Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев пен президент тапсырмалары аясында министрлікпен бірлесе атқарар жұмыстар талқылады. Биыл Жетісу облысы 375 миллиард теңге инвестиция тартуды жоспарлап отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2,9%-ға артық. Алғашқы 7 айдың қорытындысы бойынша өңірдің негізгі капиталына салынған инвестиция көлемі 188 миллиард теңге. Аймақ инвестициялық ахуалды жақсарту және бизнес үшін қолайлы жағдайлар жасау бойынша белсенді жұмысын жалғастыруда. Облыс әкімі жүгеріні терең өңдейтін компаниялар қажеттігіне тоқталды. Сонымен қатар құс фабрикасы және балық өнеркәсібін дамытуға негізделген инвесторлар керектігін тілге тиек етті. Вице-министр бұл мәселені өз тараптарынан шешуге атсалысатынын жеткізді. Жетісу облысының әулеті үлкен. Біздің пікірімізше минимум 2-3 есе сол инвестициялық потенциалды көтеруге болады жақын арада. Сол себепті біз өз жағынан әрине қандай көмек керек оның бәрін көрсетеміз. Сыртқы істер министрінің орынбасары Жетісу облысының кәсіпкерлерімен де кездесті. Айтуларынша, бүгінгі күні өңірімізге инвестиция құйғысы келетін ірі кәсіпкерлердің жобасы дайындалған. Яғни республика бойынша 754 жобаға 33 триллион теңге қаржы құюға ниетті азаматтар бар. Соның ішінде Жетісу өңірінде 18 жоба дайындалыпты. Оның құны 1,5 триллион теңге. Ол үшін қарапайым ғана сайтқа кіріп өтінім беруге болады. Бұл өз ісін дамытам деушілерге үлкен мүмкіндік дейді инвестиция комитетінің төрағасы. Сондықтан кез келген азамат өз жобасын ұсыну арқылы өңіріміздің дамуына үлкен үлес қоса алады. Жетісу өңірінің ұтымды тұсы бұл логистиканы дамыту. Біз білеміз, мына орта дәліз дейміз, транскаспиялық жол. Бұл шығыс қақпа осы Жетісу облысында орналасқан, сондықтан да біз бірлесіп логистикалық ертең сол қарғыс шақта боламыз. Сол логистикалық барлық инвестициялық жобаларды бірлесіп, көмектесіп, соны дамытуға біз қолғабыс жасаймыз бірлесіп. Баға ырықтандырудың бір жолы азық-түлік қорын қамдау. Бұл жауапты іске аймақта Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы жауапты. Әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасын тұрақтандыру мақсатында атқарып жатқан жұмыстарды әріптесім біліп қайтты. Қымбатшылық біздің елді ғана емес, бүкіл әлемді жайлаған уақытта халық үшін азық-түліктің бағасы мен сапасы маңызды. Баға тұрақтылығын қамтамасыз ету бойынша әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы екі тетікті іске қосқан. Атап айтқанда, қоймалардағы тауарды жеткілікті мөлшерде сақтау, сонымен қатар тауар өндіруші кәсіпорындарға жеңілдетілген несие беру. Қос механизм бойынша жалпы 30 мыңнан аса тауар, азық-түлік тауарлары сатып алынған болатын. Көкөніс өнімдеріне бағаны тұрақтандыру мақсатында Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен осы облыстың шаруа қожалықтарына көктемгі егіс жұмыстарына қолдау көрсетіліп, жеңілдетілген несиелер берілген. Жыл басынан бері әлеуметтік маңызы бар тауарлардың баға индексі 101,4%-ді құрайды. Тұрақтандыру қорындағы тауарлардың бағасы қазіргі таңда бір қалыпты. Жалпы қоймада 1000 тоннаға жуық азық-түлік бар. Барлығы отандық өнім, әрі балғын күйінде сақталады. Маусым аралық кезеңге көкөністер еліміздің оңтүстік өңірінен әкелінеді. Тиімді, бәрі бағалар бір қалыпты. Өте риза халық. Енді күніне жаңағы 40-45 сәбіз
сатлат, бірмешоқтай капуста, жаңа 40 қабат. Картошка 70-80 килограмм кеде. Қант, қазір көбінесе қант жақсы өте батыр. Күріш, су магазиндерден саудаштап кетеді. Бүгінде 6 әлеуметтік сауда орындары жұмыс істейді. Жекелеген 4 дүкен сондай-ақ Жүрек коммуналдық базары мен Көкбазар сауда үйінде орындарын ашқан. Ол жердегі тауарлардың бағасы нарықтан 10-15% төмен. Бүгінде маңызы бар әлеуметтік тауар бағасы төмендегідей. Әлеметті түгендерден де аламыз біз, өзірдегі бағалардың бәрі тұрақты. Продуктыны қарағаштан аламын өзі басым. Базардан екәкді алмайым. Байымыз обычна в Тоймарт. Азық түлікті Тоймарт магнумнан аламыз. Әлеметті түгенге барғанға уақыт жоқ. Ана Байбатыр жақта ғана бұру. Магазиндерден аламыз. Көгіністердің бағасы жақсы, тұрақталған, е. Бүгінде Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы сауда нүктелерін көптеп ашуға ниетті. Басты мақсат баға тұрақтылығы дейді мамандар. Нұрай Базархан, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жетісу облысындағы ауызсу құбырларының 34% жарамсыз күйде. Оларды жаңарту үшін өткен жылы бюджеттен 6,4 миллиард теңге бөлінді. Ал жыл басынан бері тағы да республикалық бюджеттен 7,4 миллиард теңге қаржы қарастырылған. Бүгінде 50% жұмысы аяқталған, яғни 402 шақырымнан асатын су құбыры жаңартылды. Бұл дегеніміз таза ауыз суға 47 мың адам қол жеткізді деген сөз. Ал жыл соңына дейін тағы 2 ауылдың су жүйесі жаңартылады. Ауыз су мен халықты тұрғындарды қамтамасыз ету бізде биылға 22 жоба жүріп жатыр. Бұл бізде Алакөл ауданы, Көксу ауданында бар, Талдықорған қаласында бар, Панфилов аудандарында қаражат бар бөлінген мердігер компания бар, жұмыстар уақытылы жүріп жатыр. Оның ішінде бізде 22 жобада бізде 17-сі бізде улучшение качества питьевой воды дейміз ғой, трубалардың бәрін жаңартқан соң жаңа судың ауыз судың сапасы жақсартылады. Бір ауылдың қуаты артса, тұтас ел экономикасы күшейеді. Талдықорғанда бір ауыл, бір өнім шағын және орта бизнес өкілдерінің көрмесі өтті. Осымен екінші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Оған 30-дан аса кәсіп иесі қатысты. Мұнда қойылған бұйымдар ерекше, ал тағам түрлері сан түрлі. Өңіріміздің аудандарынан келген 32 кәсіпкер дөңгелетіп отырған ісін таныстырып, көпшілік назарына ұсынды. Бірі Динара Әділбекова, Алакөл ауданының тұрғыны. 2 жылдан бері сапалы шұжық өнімдерін өңдірумен айналысады. Жылқы етінен жасалған шұжықтары таза, әрі табиғи, сондықтан үлкен сұранысқа ие. Қазір кәсіпкердің қолында тауардың сапасын растайтын және өнімді сатуға рұқсат беретін барлық құжаттары бар. Халал шұжықтар өндіреміз. Біз жылқының етінен шұжықтың бірнеше түрін және ысталған қазы, ысталған жая, ысталған қойдың құйрық майын жасаймыз. Енді бір ауыл бір өнім жобасына бірінші рет келіп отырмыз. Үмітіміз көп. Расширение үлкеюді күтіп отырмыз осы бір ауыл бір өнім формынан. Ал Көксу ауданының тұрғыны Шынар Онжанова 20 жылдан бері тоқыма бұйымдарын кәсіп етіп келеді. Ол жоғары сапалы және экологиялық таза материалдарды пайдаланып, қазақи нақыштағы киімдер мен тұрмыстық бұйымдарды тігеді. Тіпті киізден байпақ тоқып, қыз жасауын дайындайды. 2023 жылы, 2024 жылы 2 жыл болды. Осы бір ауыл бір өнімге қатысып жатқаныма, Атамекен палатасына үлкен рахмет айтамын. Осындай жобаға мені қатыстырып жатқанына. Менің жұмысымда этностильді көрпешелер, жастықшалар, киімдер, киіз үлгісінде жасалатын войлікті кішкентай балаларға байпақтар, әйел адамдарға береттер тігіп жасаймын. Этностильді шопер сумкалар тігеміз. Енді бұлайша айтқанда қазақтың үйіне керекті заттың бәрін қолмен тігіп жасаймын. Көрмеде түрлі тәттілерден бөлек балғаймақ, құрт үрімшікте бар. Тіпті дәрілік шөптерінен жасалған сабын, сусабын, ағаштан жасалған бұйымдар қойылған. Бәрі аталмыш жобасына қатысу арқылы кәсібін кеңейтуді көздейді. Жәрмеңкеде комиссия мүшелері қатысушылардың өнімдерін жан-жақты қарап бағалады. Бір ауыл бір өнім жобасы аясында Жетісу облысында бізде екінші рет осындай көрме ұйымдастырылып жатыр. Былтырғы жылдың 38 қатысушысының арасында 3 финалист белгіленген болатын. Соның арасында мемлекеттік грант 2 финалист алған болатын. Өздерінің шараларына жаңағы жасап атқан істерін одан ары дамытуға сол ақшамен қолданып
қазіргі уақытта жақсы өздерінің өнімдеріне сырт жана келбетін бәрін келтіріп, жұмыстары атқарылып жүр. Бір ауыл бір өнім көрмесіне қатысқандардың арасында 10 жоба таңдап алынды. Кәсіпкерлер енді ең үздік номинациясы үшін бақ сынайды. Оның қорытындысы 42 айында белгілі болады. Яғни үздіктер іріктеліп, жоба қатысушыларына ақшалай сертификат табысталады. Айта кетейік, бір ауыл бір өнім бағдарламасы көптеген кәсіпкердің ісін ілгерілетуге сеп. Елдана Серікбайқызы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Бүгін мемлекет және қоғам қайраткері Дінмұхамед Қонаевтың дүниеден өткеніне 31 жыл толды. Қазақтың бір туар ұлын еске алу үшін Жетісу жұртшылығы шаһардағы ескерткіш алдына жиналды. Бір минут үнсіздікпен басталған жиынға атаңызға айналған тұлғаның көзін көргендер жақындары қатысып құрмет көрсетті. Сөз алғандар Дінмұхамед Ахметұлының жылы естеліктерімен бөлісті. Іс-шарада бюстке гүл шоғы қойылды. Сондай-ақ кемеңгер тұлғаның өмір деректері айтылды. Дәл осындай шаралар бүгін Шымкент, Тараз, Қонаев, Алматы және тағы басқа қалаларда өткізіліп жатыр. Қазақты қазақ етіп әлемге танытқан, әсіресе 17 мемлекетке әйгілі еткен ерекше қайырымды, мейірімді, парасатты, кешірімді тұлға Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев. Міне бұл кісінің іс-шарасын бәрін жүргізе отырып, мен талай нәрсеге көз тастадым. Ертеңгі болашақ үшін бұл кісі жолын ашты. Ертеңгі жастар үшін барлығына қолын ұшын берді. Қытай билігі өз азаматтарына Ливанна мүмкіндігінше тезірек кетуді ұсынады. Бұл туралы Бейруттағы Қытай елшілігі мәліметті. Соңғы уақытта Ливанда қауіпсіздік саласындағы күрделі әрі қиын жағдай үнемі байқалып келеді. Ливан-Израиль шекарасындағы шиеленіс әлі жалғасып жатыр. Тұрақты шиеленістерге байланысты Израиль шекаралық аймақтан 80-нен астам азаматын эвакуациялады. Африкадан тараған маймыл шешегі Таиландқа да жетті. Ел астанасы Бангкокта 66 жастағы Еуропа азаматынан анықталды. Ол вирусты Африкада жұқтырған. Дәрігерлер карантин жариялап, науқаспен байланыста болған 40-тан астам адамды ауруханаға жатқызды. Маймыл шешегінің таралу қаупі жоғары болғандықтан шетелден келгендерді тексеру күшейді. Індет жаһандық сипатта қауіпті деп танылып, денсаулық сақтау саласында төтенше жағдай жарияланды. Еуропалықтар демалысында ақша үнемдеуге көшті. Оған өмір сүру құнының өсуі сеп. Бұрын он инклюзив жүйесі бойынша негізінен жасы 65-тен асқан қарт кісілер демалатын. Енді жастар арасында да қызығушылық танытып жатқандар көп. Одан соң өзгелер бас тартқан турларды таңдайтын еуропалықтар да аз емес. Қазір кәрі құрлық бойынша ең танымал бағыттар Грекия, Италия мен Испания. Бангладеште тасқыннан 3 миллионға жуық адам зардап шекті. Қазір елде жауын-шашын маусымы жүріп жатыр. Содан өзендер тасып 200-ден аса елді мекенді су басқан. 15 адам опат болды. Мұндай тасқын 37 жыл бұрын болған екен. Елде жауын-шашын маусымы жазда басталып, қазанға дейін жалғасады. Осы уақыт аралығында тасқын жиілеп кетеді. Бангладеш пен шекаралас Үндістанның Трипура штатында да тасқынға байланысты қауіптіліктің ең жоғары деңгейі жарияланды. Мұнда 11 адам опат болған. Өңірде мектептер жабылып, баспанасыз қалған тұрғындар үшін 300-ден аса уақытша орталық ашылған. Жақын жаңалықтарын ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Аяулым Сансызбаева, Серік Базылханұлы, Жетісу арнасы. Мұраты биік ақын, бүгін шаһарда белгілі ақын аудармашы Тұрсынзада Есімжановтың өмірі мен шығармашылығына арналған тарихи көрме ашылды. Оған Жетісу облысы әкімінің орынбасары Мәрлен Көлбаев, ақынның қызы Арза Тұрсынзада, ардагер журналистер мен жастар қатысты. Үзеңгілес әріптестері, ізбасарлар мен ұрпағы бүгінгі жиында абзал азамат туралы ой толғап, жарқын естелігін жеткізді. Нар тұлғаның халқына сіңірген еңбегін, асыл қасиеттерін тебірене еске алды. Тұрсынзада Есімжанов 1941 жылы 21 қаңтарда Ақсу ауданының Ақсу ауылында дүниеге келген. Мектеп жасынан алғашқы өлеңдерімен көзге түскен. Өмір нұры газетінде редактор болған. Алғашқы өлеңдерімен американдық ақын Эдгар По, Пушкин мен Есенинен, Гейне мен Байроннан, Ғамзатовтан аудармалары баспасөз беттерінде 1957 жылдан жарияланған. Шекспир шығармашылығының шыны саналатын Король Лирдің де тұңғыш аудармашысы болған. Алғашқы жыр
жинағы «Қабырға тал», «Соңғы сот», «Зауал», «Жолда қалған жолаушы» пьесалары жарық көрген. Оның есімі әсіресе 1960-70 жылдары елімізге ерекше танылды. Бүгін бір керемет шара өткізіліп жатыр екен. Біздің Ақсу өңірінде дүниеге келген ақын жазушыларымыз, даңқты жерлестеріміз көп, солардың бірі осы Тұрсынзада Есімжанов ағамыз. Өзінің талантты, дарынды азамат екендігін жас кезінен дәлелдеді. Ағамызды осы өңірден шыққан бірегей тұлғалардың қатарында көруге болады. Бүгін үлкен бір көрмесі ұйымдастырылып, осындай шарасы өткізіліп жатыр. Облысының мәдени мұрасы, шығармашылық мұрасы өте бір телегей теңіз деуге болады. Соны игеруге, соны насихаттауға деген жасалынған алғашқы қадам деп ойлаймын осы шараны. Аталған көрмеге Тұрсынзада Есімжановтың жеке қолжазбалары, кітаптары мен жұмыс үстеліндегі бұйымдары қойылды. Тапанша секілді 150-ге тарта жеке заты көпшілікке ұсынылды. Басты мақсат белгілі қаламгердің сіңірген еңбегін жұртшылыққа насихаттап, қоғам қайраткері жайлы естеліктермен бөлісу. Өскелең ұрпақ бойына патриоттық рух қалыптастырып, өз елің, өз жерін құрметтеуге баулу. Көрме Мұхамеджан Тынышбайұлы атындағы Жетісу облысының тарихи-өлкетану мұражайын қыркүйек айының 20-сына дейін жалғаспақ. Бала кезінен бастап осы күнге дейінгі бүкіл жәдігерлері, шығарған кітаптары, қолжазбалары, жеке өзінің қолданған жаңағы бұйымдары, сонан кейін біздің соны бәрін тізіп, маржандай ғып әкеліп өткізіп жатырмыз. Бұл жәдігерлер мен ойлайым тек қана жәдігер үшін емес, я болмаса атақ үшін емес, жаңағы мақтан, енді мақтанудың да орны бар шығар. Ең алдымен келе жатқан ұрпаққа үн салатын, үнсіз өзінің үнін жеткізетін бір киелі жәдігерлер деп ойлаймын. Қуанышымыз, бөлісетін жаңалықтарымыз, елмен бөлісетін жақсылықтарымыз әлі алда. Сондай ақ қаламгердің қызы Ырза Тұрсынзада әке шығармашылығын насихаттап жүр. Бүгінгі шара жалғасын орталық кітапханада жалғады. Кітапханаға кітап сыйла акциясы аясында ақынның өмір бойы жинақтаған кітаптарын кітапхана қорына сыйға тартты. Сонымен қатар Қазақстан Ғажапстан атты кітабының тұсаукесер рәсімі өтті. Сейфуллин атындағы музейге келіп, оғысының өзі көзі тірісіндегі жинаған тернеген жаңағы библиотекесі бар. Сол библиотекесін тапсыру жөнінде бала шағаларына Ырза қарындасымыз бастап шешім қабылдаған екен. Мына тұтас жиған терген библиотекесін бүгін қалдырмай, бірақ әке болса неге өткізіп беру Жетісу жерінде бірінші рет осындай бастама болып жатыр. Руфилина Құттыбек, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телеарнасы. Облыс орталығында пара-голбол спорт түрінен Жетісу облысының чемпионаты басталды. Оған мемлекеттік қызметшілер мен ерекше қажеттілігі бар адамдар қатысты. Олар өзара бірнеше командаға бөлініп, кіл мықтыларды анықтады. Айта кетейік, бұл бәсеке Талдықорған қаласының 80 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Голболдан өтіп жатқан жарысқа 11 команда қатысуда. Голбол спорт түрі екінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін Германияда пайда болған. Бұл ойын көз жанары зақымданған адамдарға негізделіп ойлап табылған. Дами келе паралимпиадалық ойындар тізіміне енді. Қазақстанға 5 жыл бұрын келген. Елімізде 11 голбол федерациясы жұмыс істеп тұр. Бірінші, екінші, үшінші санаттағы зағиптар бар. Солардың арасында ойналғандықтан бұл көз толығымен жабылады. Еш нәрсе көрінбейді. Допты тек қана доптың ішінде сылдырмағы бар. Домалап келе жатқан допты сол сылдырмағы арқылы естіп ұстайды. Жыл сайын Қазақстан чемпионаттарына қатысамыз, әртүрлі ашық түрде өткізіліп жатқан облыстық турнирлерге қатысамыз. Голбол спорт түрі өте қарапайым. Әрқайсында 3 ойыншыдан тұратын қос қарсылас команда бір-бірінің қақпасына сылдырмақ допты лақтырып гол соғуға тырысады. Қақпаның ұзындығы 9, биіктігі 1,5 метр. Бұл бәсекеге көз жанары зақымданған азаматтардан өзге мемлекеттік қызметкерлер де қатысты. Сонымен қатар облыстық баскетбол, волейбол, футбол командалары мен төтенше жағдай саласының өкілдері де өз өнерлерін ортаға салды. Осы облыстық турнирге біз тең қоғам қолдау орталығының атынан келіп отырмыз. Тең қоғам қолдау орталығы ерекше қажеттілікті қажет ететін азаматтармен тікелей жұмыс жасаймыз. Бүгінгі спорттың негізгі ерекшелігі көз жанардан айырылған азаматтарда, 12 мүшесі сау азаматтарда бұл спортпен айналыса алады. Өте қызық,
бүгінгі жарыстың деңгейі облыстық мекемелер, мемлекеттік қызметкерлер қолдап келіп отыр. Енді ғана танылған спорт болса да, бірақ ерекшесі барлық түсінікті. Кез келген еліміздің азаматы пара голболмен айналыса алады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, голбол спортын насихаттауға арналған осындай бәсекелер жалғасын таба бермек. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қыркүйектің соңына дейін Ескелді ауданында 3 бірдей спорт кешені қолданысқа беріледі. Қазір 3 ауылда блокты модульді спорт нысандары салынып жатыр. Олардың бәрінде жаттығу және спорттың бірнеше түріне арналған залдар, жуынатын бөлмелер болады. Бұқаралық және кәсіби спортты дамыту мақсатында қолға алынған жобалар қалай жүзеге асып жатыр? Жарқын Нұрланұлының материалында. Шымыр ауылында спортқа жаны құмары жас көп. Олар енді күзден бастап, аумағы 720 шаршы метр болатын жаңа спорт кешенде жаттығалады. Жобаның құны 82 миллион теңге. Блокты модульді технологиямен салынып жатыр. Нысан екі қабаттан тұрады. Үлкен зал шағын футбол, волейбол, баскетбол сияқты командалық ойын түрлеріне арналған. Екінші қабатта бокс, күрес түрлеріне арналған бөлме болады. Бұл енді үлкен қуаныш. Өйткені біз жас кезімізде бұндай нені ойым түсімізге кірмейтін. Қазір мұны жасалып жатқан не қарасаң, бірақ қуанасың. Бұл енді ауылдың жастары да, ауылдың шалдары да, шал кемпір бәрі қуанып жатыр. Бұндай болмаған шаруа ғой енді. Бұл мысалы балалардың әлгі бос уақытын жаңағы спортпен шұғылданса, еліміздің жаңағы даңқын шығарып, сондай бір Елдос сияқты бір олимпийский чемпиондар шықса деген мәселе. Ал мынау Жетісу ауылында салынып жатқан спорт кешені. Бұл да блокты модульді технология бойынша бой көтермек. Жобаға сәйкес мұнда да командалық ойын түрлері мен үлкен жаттығу залдары болады. Жалпы ауданда 4 спорт нысаны жұмыс істеп тұр. Балалар мен жасөспірімдерге арналған спорт мектебінің 1200-ге жуық оқушысы осы ғимараттарда дайындалады. Жаңа спорт кешендерінің ашылуы мен олардың да еркін әрі алаңсыз жаттығудағы мүмкіндігі артпақ. Ауыл жастары осындай спорт кешендерінде спортпен шұғылданып, саулауатты өмір салтын ұстанса, болашақ чемпиондар шығады деп ойлаймын. Елтай ауылында мына салынып жатқан спорт кешенін спортшылар, тұрғындар сұрап отыр, екінші қабатта күрес залын ашсақ деп. Енді біз алдағы уақытта мердігермен келісіп қарастырамыз. Мысалы, Шымыр ауылында игровой видтер жақсы дамыған шағын футбол, волейбол спорт түрлері. Аудандағы салынып жатқан спорт кешенінің бірі Елтай ауылында орналасқан. Айта кетейік, үш нысанның құрылысына Эснаф мердігер компаниясы жауапты. Қазір металл құрау жұмыстары аяқталған. Енді қабырғасын көтеріп, оны арнайы материалмен қаптау жұмыстары жүргізіледі. Сосын шатыр жабылып, іші сыртындағы құрал жабықтар орнатылады. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі келіп жатқан ақпараттар легосы, жағымды жаңалықтар көп болғай. Аман сау болыңыздар.